Қайырлы кеш, тікелей эфирде Көкше ақпарат студияда мен балауса Жақсыбай, сурдо дармада Әсем Жомарт қызы. Алдымен көретіндеріңіз. Кеше кешкісін ташшолардың барлығы жабық болса, таңертең қайта ашып жатыр. Ал кешкісін қайта жабуы мүмкін. Бұл туралы сәлден соң мен Ерболат Серікбайды берем. Бастау бизнес жобасы аясында кәсіпкерліктің қыр-сырын игерген жас маман тігін шеберханасын ашты. Облыстық білім саласы қызметкерлерінің кәсіп одағының ұйымдастыруын педагог мәртебесі туралы заң талқыланған жиын өтуде. Бұл жайында мен Ергүл Дәтасқызы сәлден соң толық баяндаймын. Нұрсұлтан Назарбаев үкімет басшысымен кездесіп, елдің әлеуметтік-экономикалық даму жөнінде баяндамасын тыңдады. Асқар Мамин тікелей шетелдік инвестиция тарту, жаңа жұмыс орындарын құру, инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыру шаралары жөнінде есеп берді. Сондай-ақ ұлттық банк төрағасы да елбасы қабылдауында болып, 2020 жылдың қаңтарында ақша несие саясатын жүзеге асыру, елдің алтын валюта активтері мен ұлттық қордың ахуалы туралы ақпарат берді. Сонымен қатар 5 әлеуметтік бастама қарапайым заттар экономикасы бағдарламаларының іске асырылу барысы тілге тиек етілді. Ақордада диаспоралар, азаматтық қоғаммен ықпалдастық мәселелер мен діни саясат сөз болды. Президент ақпарат және қоғамдық даму министрін қабылдап, оған қазақстандық масс-медианы қолдауға бағытталған шаралар қабылдауды тапсырды. Сондай-ақ Қасым-Жомарт Тоқаев ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаевқа волонтер жылының тиімді өтуін жүктеді. Бала саны 8-ден көп болған отбасыға төленетін жәрдемақы биылғы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап есептеледі. Заң қабылданғаны соң төлем айырмасы қосымша берілді. Мәжіліс арнайы заң жобасын қарауға алды. Себебі қазір бала саны 7-ден көп болса да артық сома қосылмайды. Жәрдемақы 74 000 теңгеден аспайды. Отбасында бала көбейген сайын жәрдемақыда өсуі керек. Бұл халықтың қалауы, депутаттардың талабы. Алайда қазіргі қолданыстағы заңда ол жоқ. Яғни есеп 7%-ке дейін, ал одан кейінгі балалар ескерусіз қалған. Мұны депутаттар өңірлерді аралап жұртшылықпен кездескенде көкейге түйген. Енді осы олқылықтың орнын толтыруға кірісіп кетті. Комитет заң жобасын жұмысқа алуға дайын. Бұл заң жобасын депутаттар өздері әзірлеп шыққан өте қысқа уақытта. Елімізде қазіргі күні солтүстік Қазақстанда бір семья бар. Ол жерде 15 бала кәмілет жасқа толмаған және студенттер 23 жасқа толмаған семья бар. Мен соны айтқам. Егер сол кісіге осы заң қабылданса 159 мың шығады. Себебі депутаттардың ұсынысы әр балаға 10600-дан шектеме жалғастыра беру. Сондықтан депутаттар сөз балаңға салмай заң жобасын шұғыл қабылдамақ. Тағы бір ерекшелігі жәрдемақыны беру мерзімі құжат күшіне енген күннен бастап емес, әдеттегідей. Бұл жолы басқаша есептеледі. Бұл норманы 1-ші қаңтардан осы жылдың енгіземіз деп ұсындық. Екі айға мына қаңтар заң қабылданғанша дейінгі айға қосымша төленетін болады. Жалпы елімізде 8 немесе одан да көп баласы бар отбасылар саны 2,5 мыңға да жетпейді. Нақты айтқанда 2451. Сондықтан бюджетке үлкен салмақ түспейді дейді депутаттар. Есіз электр жүйелерінің істен шығуынан көптеген тұрғын үйлер жиі жарықсыз қалады. Елордада ғана емес, барлық өңірлерде жағдай осындай. Сенат төрағасы Дариға Назарбаева электр жүйелері саласының мамандарымен кездесу кезінде осы мәселені көтерді. Жаңадан салынған тұрғын үй пайдалануға берілген соң инженерлік коммуникациялары сол үйге қызмет көрсететін компанияның бақылауына өтеді. Жүйеден ақау шығып, бұзылып жатса, оны тұрғындар үшін өздері жөндеуден басқа амалы жоқ. Не жергілікті әкімдік, не құрылыс компаниясы оған ақша бөлмейді. Сондықтан бұл мәселені көп ұзатпай шешу керек деді Дариға Назарбаева. Ең алдымен жаңа иесіз құрылғылардың пайда болуына жол бермеу керек. Бақылаудың жоқтығы туралы сұрақ әркез көтеріліп жүр. Осыдан болып мемлекет оның сапасына да жауап бере алмайды. Құры бұзылып қалса бір сәрі, олар адам өмірімен денсаулығына қауіп төндіруде мүмкін ғой. Күн райының бұзылуына орай облыстық төтенше жағдайлар жөніндегі департамент мамандары дабыл қағуда. 19 бағыттағы республикалық маңызы бар жолдар жабылған. Ескертулерге қарамастан жолға шығып кеткен жолаушылар қар құрсауында қалып отыр. Қазірдің өзінде 60-қа жуық адам құтқарылды.
Облыстық Қазгидромет қызметінің мәліметі бойынша 18-19 ақпандағы ауа-райының күрт бұзылуы салдарынан атап айтқанда желдің ұйтқуы мен тұманның түсуіне жолдардағы көктайғақтың орын алуына байланысты аймақта шұғыл ескерту жарияланған. Өткен тәулікте өңірдегі 19 бағыттағы республикалық маңыз бар тас жолдар жабылған, ал облыстық жолдарда қозғалыс түгелдей шектелген. 112 қызметінен қатты көктайғақ қатері тас жолдар жабық, желдің ұйтқуы секундына 30 метр бұрқасын деген SMS хабарламалар құластар емес. Движение на 19 автодорог республиканского значения. Республикалық маңызы бар жолдардың 5-еуін уақытша ашып отырмыз, алайда кешкілік тағы жабылуы мүмкін. Өткен тәулікте қар құрсауынан апаттық құтқарушы жасақтардың көмегімен 3 бірлік техника, 51 адам құтқарылды. Оның 4-еуі бала. Бұдан бөлек 68 бекетте жылыту орындары үздіксіз жұмыс істеп тұр. Күні кеше таң сәріден жолға шыққан телеарнаның екі түсірілім тобы діттеген жеріне жеткенімен қайтарда ақ түтек. Боранға байланысты тас жолдар жабылып, жұмыс тобы Қорғалжын, Аршалы, Атбасар ауданында қалып қойды. Әріптесім Байболат Ерғанат Атбасар ауданынан тікелей байланысқа шығып тұр. Сөз кезегі өзіңізде. 23-28 метр секундына дейін. Біз тас жолдарымыз атырақ айтсақ. Рахмет Байболат, ауа райының қолайсыздығына байланысты барлық бағыттағы тас жолдар жабылып, көлік қозғалысына уақытша шектеу қойылды. Көктайғақ пен боран тұсаған шақта алыс сапарға шығудан бас тартқан жөн. Егер азаматтар жол үстінде қандай да бір төтенше жағдайларға тап болып жатса, құтқару қызметінің 112 бірыңғай нөміріне хабарласу қажет. Ерболат Серікбай, Ермек Махмет, Павел Соловьев, Көкшақ парад. Ақмола облысында алдағы 3 күнде ауа райы бұрқасында өңірдің көпшілік бөлігінде көктайғақ болады. Ауаның температурасы төмендейді. Бұл әсіресе облыстың оңтүстігіндегі аймақтардан басталады. Осыған байланысты Қазгидромет кәсіпорынды дауылды ескерту жариялайды. Сондай ақ көктемде келер қауіптің де барын айтады. 21 ақпаннан бастап циклонның шығысқа жылжуына байланысты ауа райы бір қалыптана бастайды. Апта соңында жауын-шашын мөлшері азайып, желдің күшеюі бәсеңдейді. Десе де синоптиктер дауылды күндері жолға шықпауды ескертеді. Ал кеше түскен қардың ең көп көлемі Сандықтау ауданына тиесілі. Оның қалыңдығы 3,1 миллиметр. Сондай-ақ кешегі жауын-шашын көлемі орташа көп жылдық норманың және алдыңғы 2 жылдағы кезеңнен 1,5 есе артық. Сәйкесінше қыстағы қар көлемі көп болғандықтан көктемде елер қауіпте бар. Алдын ала болжам бойынша көктемгі кезеңде Ақмола облысындағы өзендердің үлкен су деңгейі мен күрделі су тасқыны жағдайы күтіледі. Сондай-ақ қардың жинауына және жауын-шашынның түсуіне байланысты қар ерігенде су басуы мүмкін. Осыған орай бүгінгі күнде облыстың 10 ауданда су басу қаупы мүмкін. Аршалы, Астрахан, Атбасар, Ерейментау, Есіл, Жақсы, Қорғалжын, Сандықтау, Селеноград, Шортанды аудандарының су астында қалу қаупы жоғары. Сондай-ақ Қазгидрометтің директоры бойынша ақпан наурыз айларында тәулік ішінде жауын-шашынның айлық нормасы түсуі мүмкін. Егер мұндай жағдай орын алса, қауіпті гидрометеорологиялық құбылыстар, яғни су тасқынының болуы ықтимал. Айгүл Мырзағалиқызы, Ермек Махметов, Көкше ақпарат. Ақмола облысы бойынша жыл басынан 878 шетелдік азамат уақытша тұруға рұқсат алған. Көші-қон полициясының мәліметінше олардың көбі ТМД елдерінің азаматтары. Келген 80-і алыс шетелден келген. Шетелдіктердің өңірге келу мақсаты негізінен жұмысқа орналасу. Көші-қон заңнамасына енгізілген түзетулер де осы еңбек мигрантына қатысты болып отыр. Людвиг Зангранның Қазақстанға келгеніне 9 жыл болды. 2,5 жыл ел ордасында еңбек еткен. Одан кейін Қарағандыда, Көкшетауға 2016 жылы келді. Мұнда ол Лаки кампус тіл орталығында сабақ берді. Кейін Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетіне қызметке шақыртылды. Оңтүстік Африкадан келген ұстаздың айтуынша, еңбек визасын рәсімдеу қиындық туғызбайды. And I have been working at this university since
Менің еңбек визам бір жылға рәсімделген. Келесі аптада кезекті еңбек визасын рәсімдейтін боламын. Оның мерзімін тек бір жылға ұзарта аламын. Визаны рәсімдеу үрдісі Көкшетауда өтеді. Ол үшін маған елден кетудің қажеті жоқ. Визаны алу туралы өтінішті жаздым. Келесі аптадан бастап құжаттарды тапсырып, визаны рәсімдейтін боламын. Ол қатты қиын үрдіс емес. Көші-қон полициясы қызметкерлерінің айтуынша, өңіріміз бойынша еңбек визасы негізінен елордамызға жақын орналасқан аудандарда жиі рәсімделеді. Мәселен, Целиноград ауданында бүгінде 47 шетелдік азамат ресми түрде еңбек етеді. За этот год ағымдағы жылы 118 шетелдік азамат еңбек келісім шарттарын алды, яғни жұмыс берушілермен еңбек қарым-қатынастарын ресми түрде рәсімделеді. Облыс бойынша ағымдағы жылы 8 шетелдік азаматқа жеке бизнеспен айналысуға рұқсат берілген. Олардың 5-і жеке ісін дөңгелетсе, қалғаны оқу мақсатымен және іскерлік сапармен келген. Дамир Абілов ресей азаматы. Осыған дейін елордада еңбек еткен. Қазір Көкшетауда. Көші-қон заңнамасына енгізілген өзгерістерге сай, оған еңбек визасын рәсімдеуге тура келеді. Казахстане нахожусь уже в общем, наверное, 1,5 года. Қазақстанға келгеніме 1,5 жыл болды. Қазір заңнама қатайтылды. Сондықтан шетелдік азаматтар елде тек 3 ай ғана жүре алады. Кейін депортацияланады. Сондықтан қазір мен еңбек визасын рәсімдеуге кірістім. Кейін Қазақстан азаматтығын алсам деймін. Сөйтіп Қазақстанға еңбек ету мақсатымен келген шетелдіктердің бірі еңбек визасын рәсімдесе, елде қалуды ойлайтындар да бар. Я выезжала в Россию по семейным обстоятельствам. Мен отбасы жағдайымен Ресейге кеткен болатынмын, бірақ жұмыс таба алмаған соң Қазақстанға қайтып келдім. Себебі мұнда менің ата-анам тұрады. Сондықтан Қазақстанда тұру туралы визаны рәсімдедім. Ол қиын үрдіс емес. Заң бәріне бірдей. Бұдан былай шетелдіктердің Қазақстанда тек 1 жыл тұруға мүмкіндіктері бар. Произошли изменения в законодательном акте. Әкімшілік кодекстегі өзгерістер ағымдағы жылдың қаңтарында күшінен еді. Бұл өзгерістер елге уақытша келген шетел азаматтарына қатысты. Яғни, олар өңірімізде еш тіркеусіз бір ай ғана бола алады. Кейін оны ұзарту мүмкіндіктері де бар. Ол үшін негіздеме керек. Мәселен, тұрақты мекен жайын ауыстыру туралы өтініш жазады, немесе емделуге келгенін жазады. Не болмаса, жұмыс беруші мен еңбек келісім шартын рәсімдеуі тиіс. Өткен жылы ұстаздық ету немесе оқу мақсатымен келген шетелдік азаматтар саны 307 болған, ал биыл тек 67 азамат келген. Ішкі істер органдарында уақытында тіркелмей, Қазақстанда заңсыз еңбек етіп жүрген мигранттарға әкімшілік жаза қолданылып, елден шығарылады. Оған қоса Қазақстан аумағына 5 жыл аттап басуына тыйым салынады. Бибінұр Амырханқызы, Жамал Ғабдуллина, Василий Вережников, Дархан Мүжібаев, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Туған жер арнайы жобасын іске асыру аясында өткен жылы меценаттар есебінен бірқатар шараларға қолдау көрсетілген. Оның ішінде жағдайы төмен отбасыларға медициналық көмек берілсе, Үміт шаңырақ қарттар мен мүгедектер пансионатында материалдық көмек көрсетіліп, тұрмыстық техникамен қамтамасыз етілді. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Көкшетау қаласында ең алғаш Көкше Фэшн ұлттық киімдер көрсетілімі өткен. Сондай-ақ кітап оқитын оқырмандардың санын артыру мақсатында цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында Көкшетау кітап Ленд пен кадрдағы кітап жобалары іске асырылуда. Енді жобалардың арқасында қаланың әр тұрғыны өз смартфондары арқылы қалаған кітабын оқи алады, деді Көкшетау қаласы әкімінің орынбасары Бейбіт Жүсіпов. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында іске асырылған жұмыстарды қорытындылай келе. Қазақстанның 100 жаңа есімі арнайы жобасы аясында кешегі кәсіпкер, өңірдің белсенді тұлғасы, бүгінде гуманитарлық техникалық лицейдің директоры Наталья Дементьева жаңа есімдердің қатарына енді. Құттықтаймыз. Сондай-ақ жобаға ақындар мектебінің жетекшісі Мұхаммед Қоңқайып пен Қазақ саңыраулар қоғамы қоғамдық бірлестігінің төрайымы Любовь Сенченко қатысты. Олар 100 жаңа есімнің қатарына енбесе де үздіктердің қатарынан табыла білді. Ақмола облысында алдағы маусымға арналған жаңа туристік маршруттарды дамыту жұмыстары талқыланды. Оған тарихи орындар мен бірқатар нысандар енетін болады. Арнайы өткен брифингте рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы жұмыстар туралы айтылды. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өңірде Көкшетау аңыздары, аймақтың қасиетті нысандары тізімі, Рухани Ақмола арнайы журналының 2 саны жарық көрген. Рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асырудың 3 жыл ішінде өңірде 6000-нан аса іс-шара, латын әліпбиін оқыту курстары ұйымдастырылған. Стадиондар мен әлеуметтік ғимараттар жөндеуден өткізілді. Өңірде сондай-ақ Көкше Фолкфест фестивалін өткізу дәстүрге айналған. Көкшетау аңыздары журналының 1000 данасы жарық көріп, мұражайларға 799 дана жәдігер жеткізілген. Смарт Ақмола мобильді қосымшасы жасалынды.
сарапшылар бұл бағытта меценаттардың қосқан үлесі көп екендігін айтады. Біздің өңірімізде жаңағы осы меценаттарды елге көрсету, осы елімізге осы олардың игі істерін көрсету танымал жасау бағытында жомарт жүрек үлкен бір осындай шарасы атқарылған республикалық сайыс. Осы республикалық сыйлықта сыйлықтың лауреаты болып біздің екі меценатымыз осы сыйлықты жеңіп алды. Рухани құндылықтарды насихаттау бағытында ақмолалықтар үшін өткен жыл жемісті болды. Домбыра күніне орай Көкшетауда еліміздегі ең үлкен домбыра ескерткіші орнатылды. Гиннестің рекордтар кітабына енген ең ұзын құрақ көрпеде Көкше жерінде дайындалды. Оның ұзындығы 11120 метрге жетті. Өңірде мектеп туризмі дамып келеді. Өткен жылы Ақмола облысы Ресейдің жас туристерін де қарсы алды. Жалпы алғанда жергілікті 10 мыңға жуық мектеп оқушысы киелі жерлерді аралап тарихпен етене танысуға мүмкіндік алды. Бұл жұмыстар әлі де жалғасын табатын болады, деді сарапшылар. Мақпалай Бабина, Мадина Смағұлова, Ермек Махметов, Көкше ақпарат. Бизнес бастау үшін шектеу жоқ. Оны бастау бизнес кәсіпкерлерді оқыту жобасы дәлелдеуде. Курсты оқып шыққан Азамат есімді жас жігіт тігін шеберханасын ашып, ісмерлік өнерді меңгеруді қолға алған. Кәсіпкерлік сабағынан өткен шәкірттер арасында Ақмола өңірі бойынша қолына ине жіп алып, киім пішіп жүрген жалғыз Азамат. Я выбрал именно эту нишу, потому что данная ниша получается максимально не заполнена. Ну, на мой взгляд, потому что очень мало тех мест, где можно одновременно и сшить одежду достаточного качества, и при этом сделать ее, если по мере необходимости, тот же ремонт. Азаматтың негізгі оқып шыққан саласы қарапайым электромамандығы. Бастау бизнес жобасы өзінің жекесін бастауға ниетті, кәсіпкерлікті мақсат еткен жан үшін зор мүмкіндік болған. Инемен жіп деп атауын қойған шағын ғана тігін шеберханасында тапсырыстар қабылдап, киім-кешектерді пішіп тігу, қалпына келтіру қызметтерін көрсетеді. Вначале получается бизнес. Алғашында мен неден бастарымды білмедім. Бастау бизнес жобасы тәлімгерлерге бағыт-бағдар көрсетіп, тігін саласын таңдадым. Бизнес жоспарымды жазып, қорғап шықтым. Курс кезінде алғашқы жұмыстарымды дайындап, комиссия мүшелеріне сұндым. Қолымнан келетінін дәлелдедім деп ойлаймын. Кәсібін бастау үшін жоба арқылы 505 мың теңгенің грантын ұтып алған. Сөйтіп сол сомаға екі тігін машинасын, басқа да қажетті құрал жабдықтарды сатып алған. Аядай бөлмені қазіргі уақытта жалға алып жұмысын бастап кеткен. Қысқа мерзім аралығында біраз тәжірибе жинаса да үйренерім әлі де көп, дейді тігінші Азамат. Ол үшін талай жыл істігімен айналысып келе жатқан тәжірибелі ісмерді қызметтегі серігі еткен. Қазіргі таңда мақсаттары бір арнаға тоғысқан жандар бірлесе жұмыс атқаруда. Істігуден бөлек кәсіпті ұйымдастыру міндеті де Азаматтың мойнында. Қасиетімді дартып, бүгінгі дейін атамекен оқуында бір айлық оқуын өтіп, жақсы іс, жақсы тәрбие, өзіміздің қазақ мемлекетіміз көп қыздар, жастар өтіп шықты. Өте сол ыңғайлы жастарға жақсы жол, жоба көрсеткен дәріс беріп, соның бәріне мен өте қуаныштымын. Ал енді осы біздің Азамат екеміз бірігіп, өзіміздің келісімізге келіп, істеп бастадық. Істің ішінде индивидуальный пошив, басынан аяғына дейін кроит етіп, тігіп, әрбір адамның қуанышына бөлісіп, сондай жақсы жолымызды атқарып жатырмыз. Бизнес түрлерін зерттеуден өткізіп, өз саласын нық таңдаған жас кәсіпкер тігін қызметінің нарықтағы орны ашық екендігін айтады. Айта кетейік, бүгінге дейін Ақмола облысы бойынша бастау бизнес жобасы аясында 500-ден астам кәсіпкер оқып шыққан. Ал грантқа қол жеткізгендер саны 70-ден асады. Әрқайсысы кәсіптерін нәсіп етіп, нәпақаларын табуда. Бибінұр Амырханқызы, Тұмарым Бабасанова, Ермек Махметов, Көкше ақпарат. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев бекіткен педагог мәртебесі туралы заң ұстаздар қауымының еңсесін көтеріп, серпілтіп тастағаны белгілі. Өңірде мұғалім мансабын арттыруға бағытталған реформалар басталып та кетті. Осыған орай заң мазмұнын талқылап, жіті түсіндіру мақсатында кәсіподақ ұйымының мұрындық болуымен семинар кеңес өтуде. Толығырақ келесі бейнематериалда.
Мұғалім мектептің жүрегі, ұлт ағартушысы Ыбырай Алтынсариннің ұстазға берген бағасын ағарту ісіне сонау 80-ші жылдар аяқ басқан Дина Ғазезқызы жақсы түсінеді. Еңбек өтілінің көбін мүгедек балалармен жұмыс істеуге арнаған мұғалімнің кеудесіне бүгін төсбелгі тағылды. Педагогикалық еңбегім өтілі 40 жылдай, сол бағаланып жатыр. Мен өте қуаныштымын. Кәсіподақ ұйымына, білім басқармасына үлкен рахметімді айтамын. Алайда бүгінгі педагогтың мәртебесі әрдайым елене бермейді. Қосымша еңбекке жегілетін де, үй аралап санақ жүргізетін де, сайлауға дауыс жинайтын да ұстаз. Бұл жұмыстан тыс ұстаздардың тағы 130 құжат толтыратыны анықталған. Енді күшіне енген заң мазмұны бойынша әлі де түйіні толық шешілмеген мәселелер баршылық. Салалық кәсіподаққа көптеген сұрақтар ұстаздарымыздан түсуде. Сондықтан осы сұрақтарға жауап беру үшін біздер келдік. Түсіндіру жұмыстарын өткізу үшін. Енді ең бастысы ол осы қосылған 25%-ға қатысты. Одан кейін тәлімгерлердің жұмысына байланысты, магистр мектепте жұмыс істейтін магистрлерге байланысты, және де мынау 42 айынан бастап қосылатын дәптер тексеру мен сынып жетекшілік байланысты мына қосымша үстемақылар туралы түсіндіріп береміз. Білім саласы қызметкерлерінің құқығын қорғаушы кәсіподақ ұйымы жаңадан қабылданған педагог мәртебесі туралы заңның мазмұнын талқылау мақсатында семинар кеңес өткізуде. Профсоюзом надо конкретно отработать каждого человека. Біз заңның мүмкіндігін жан-жақты талдап, ұстаздарға төленетін үстемақының әділетті берілуін қадағалауымыз қажет. Кәсіподақтың басты міндеті әр ұстазды жекелей қарау. Ұйымға мүше ұстаздың мүддесін қорғап, құқығының бұзылуына жол бермеу. Жиынға өңірдің кәсіподақ өкілдері, ұстаздар және мектеп колледж директорлар қатысуда. Зиялы қауым өкілдері машақаты мол мамандық иелерінің мәртебесін мансықтау маңызын жан-жақты талқылады. Ердігүл Дәдібасқызы, Василий Бережников, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат. Ақмола облысының мемлекеттік мекеме қызметкерлерінің 57% өз саласында 3 жылдан астам еңбек етіп келеді. Бұл мемлекеттік қызмет саласындағы тұрақтылықтың айғағы дейді мамандар. Өткен жылдың қорытындысы бойынша Ақмола облысы мемлекеттік қызмет көрсету сапасы бойынша да көш басында тұрды. Алайда мемлекеттік қызметшілердің құқығын қорғау күн тәртібіндегі өзекті мәселе. Вы спросили, я поэтому отвечаю вам. Я тебе говорю, почему ты мне не сообщаешь, говорю. Өткен күзде елді дүрліктірген жазба бұл. Ауылдық округ әкімі қоластындағы маманға дүрсе қоя беріп, сывап жатыр. Қылпылдап жүріп, әйтеуір қызметтен айырылып қалмасам деген маманның құқы аяқ асты қалды. Біліксіз басшылардың ауыр сөзін көтеріп, қызметтік міндеттерден тыс шаруаға жегілген мамандарға мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департамент араша түсуге әзір. Осы мақсатпен өткен жылы құзырлы мекеме 122 тексеріс жүргізген. Мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департамент мемлекеттік қызметшілердің құқықтары мен заңды мүдделерін қорғауға басымдық беріп отыр. Өткен жылы жүргізілген тексерулер нәтижесінде 14 маманды негізсіз жауапкершілікке тарту деректері анықталды. Олардың құқығы толық қалпына келтірілді. Бұл бағыттағы қызмет биыл да жалғасын табады. 2019 жылы мемлекеттік мекемелер облыс тұрғындарына 6 300 000 астам қызмет ұсыныпты. Өкінішке орай мемлекеттік қызметте өрескел тәртіп бұзу, дөрекілік деректері ұшырасып жатады. Әдеп жөндеу кеңестің күн тәртібінде осындай 96 мәселе талқыланған. 23 тәртіптік іс бойынша жауапқа тарту шаралары қолданылыпты. Департамент по делам государственной службы. Мемлекеттік қызметшілердің құқығын қорғау бағытында кешенді шаралар қолға алынып отыр. Біз мамандар тарапынан келген әрбір арызды жеке қарастырамыз. Былтыр әдеп жөндеу кеңестің 13 отырысы өтті. Онда қаралған барлық мәселелер бойынша нақты шешімдер қабылданды. Мысалы, Бұланды ауданының мемлекеттік қызметшілерінен келіп түскен ұжымдық арыз бойынша тексеру жұмыстары жүргізіліп, бөлім басшысы қызметінен босатылды. Зеренді ауданында ауылдық округ әкімінің қол астында қызметкерлерінен дөрекі қарым-қатынас дәлелденіп, әкім жауапқа тартылды. Мұндай деректердің әрқайсысы бойынша тексеру жұмыстары жүргізілді. Басшыны меритократия принципі бойынша тағайындау мемлекеттік қызметтегі құқық пен әдептің сақталуына кепіл. Өткен жылы бос лауазымдарға орналасуға 2647 конкурс өтті. Оған 2000-ға жуық үміткер қатысып, 1277-сі лауазымды қызметке тағайындалды. Брифингте Ақмола облысында пилоттық режимде стратегиялық кадрлық жоспарлауды енгізу іске асырылып жатқаны мәлім болды. Өңірлік жоғарғы оқу орындарында HR менеджмент мамандығын оқыту жайы пысықталуда. Ауғанбек Манарбекұлы, Василий Бережников, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Арнаға келіп түскен ақпараттар легі осындай. Эфир тізгінде болған мен болса Жақсыбай, Сурдодармада Сем Жомарт қызы. Арнадан алыстамаңыздар.